сериал көріп отырғандай болдық қой. Соңы қызық жеріне келген кезде бітіп қалды. Андай индийский кино сияқты андай қызық жерге келген кезде бітіп қалады ғой. Бірақ енді алдындары бері әңгіме кетті ғой, патолог видео деп. Патолог видеоның көкесін шығарған мен ғой, негізі мен бастағам ғой ол нәрсені. Оны бәрі біледі негізінде. Сол үшін бір жағынан шыны керек бұл видео негізі видео емес, кездесу бізге 6 ай болыпты. Сол 6 айлыққа жасалған свидание ғой негізі. Болсын, 6 ай уақыт өтіп кеткен. Енді романтикалық кездесу болды, әдемі болды. Енді бір өткен кеткенді еске алып, біраз әңгіме айтылған шығар. Қаншалықты өзгергендеріңіз жайында? Иә, енді Бауырсыз ханым алдында осы жерге Ақерке мен Сержан ортаға шығып айтты ғой, бізге 1 жылдық болып жатыр деген сияқты. Сол кезде мен Алишерге қарап айтып отырмын да, біз неге осы айлығымызды отмечать етпейміз деген сияқты инициатива енді мен жақтан да болды. Сосын Алишер де оны қолға алып, екеуміз бірдей жаңағы организовать етіп осы ситуацияны. Сосын екеуміз бірге ужинға барып қайтқанымыз бар. Енді көбінде андай ғой, жай бір жерге бара саламыз деген сияқты бір ерекше қылып бір өткізгіміз келді. Өзіміз үшін де бір приятно болғаннан кейін өзімізбен бірге отырып сөйлесіп, Алишер маған өзінің бір осы уақытқа дейін жаңағы рахметін айтып, мен де оған өзімнің рахметімді айтып деген сияқты, бір-бірімізде барымызға шүкір етіп деген сияқты. Сондай бір керемет бір ужин болды енді Бауырсыз ханым, өзіме бір қатты ұнады десем де болады. Жарайсыздар, өте дұрыс, шынымен де айтып жатсыз. Тек қыз баладан емес, тек ер азаматтан емес, қыз баладан да айтылуы керек. Осылай жасайық, осыны біз салтқа айналдырайық, өзіміздің екеуміздің мерекеміз болсын деп айтып отыру, оны бұлдамау, екеуіңіз екі жақтап, қоштап, соны мереке қылу деген сіздердің қолдарыңыздағы. Келсем, негізі шынымен біз еркектер андай қатты уже серьезный отношение кіріп кеткен моментте ұмытылып кетеді екенсің. Соны тамақ жей саласың, бит бара саласың, сөйтіп еске салып тұрғанда дұрыс екен негізінде. Сөйтіп екеуміз шынымен де ақылдасып, давай битейік, екеуміз жүргенімізге 6 ай болыпты ғой деп барып күшті бір душевно сөйлесіп айтқанымыз бар енді. Ой, өте әдемі. Енді видеодан қарасақ, бір қалыңдықпен күйеу жігіт сияқты болып тұрсыздар, аппақ көйлекпен. Және жаңа видеоның соңында болған сұрақ біздің де ойымызда, көкейімізде. Қазір сіздерден қандай жауап болады, ол туралы не әңгіме болып жатыр араларыңызда, барлығын жарнамадан кейін